жүректі жараладың, келеттің, қайтейін көк көректі іздіңа. Қалғанда бір мен үшін жарала, керіме сезім беріп мағанда, сен менің тереңіме жеттіңа. Байқатпай ақырын қарап шығып, мендегім бар ойды азап қылып, ұнатып қалғанымды сездің-ай. Асылым сездің-ай, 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 жүректі ездің-ай, ездің-ай, ездің-ай. Асылым бегім-ай, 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 бегім-ай. Макося? Да. Да-да-да. Мынау сізге. Пластмас емес пе? Қош, сен деп. Енді кемегенде айрылысатын едік біз. Енді қазір жұмыс көбейіп кетті жаным, өзің білесің. Біздің компанияда тендерге қатысып жатыр. Онысынан Айханым әпшенің машинасынан бұзылып қалып, такси болып жүрген болған. Жақсы көретін адамына 24 сағат көңіл бөлу керек қой, уақыт табу керек. Уәде беріп, енді бәрі басқаша болады. Сізге әр уақытымды сізге бөліп отырдым ба? Көреміз. Давай кешке бір жерге барайық. Давай. Қайда барамыз? Айтпай, сюрприз ол. Несі қыз болмай қалды сюрприз ол. Давай сен тез бітір. Я, болды. Я, тез. Қай қасасың болады дегенің? Гүл алып көрмегеннен кейін базада жоқ қой бізде. Дәкоқ. Ғы, қазақшаға бар ғой? Дәкоқ. Жоқ, дәкоқ, дәкоқ. Соссаңыз да болады? Дәкоқ. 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 Мені, келе жатыр. Дәкоқ. Дәкоқ. Мәгір, не істеп осында? Здесь ол французша. Жарайды, көш. Қумайы. Аске, Марат. Біз Дина екеуміз идеяларымыз біріктіріп, бір жақсы жоба дайындап келдік. Жарайсыңдар. Мен айттым ғой, екеуіңнен керемет команда шығады деп. Асқар мырза, мен осы жобаға шақырғаныңыз үшін көп рахмет. Дина, сізге көп рахмет. Мен айтқан басында екеуімізден жақсы команда шығады деп. Қой, сен айттың ба, мен айттым ба? Я сен айттым ба, жарайсың. Бәсе, мойында соны. Екі күннен кейін тендер, міндет түрде біз сол тендерді ұтамыз. Жарайсыңдар, жобаны көрсек болды ма? Ертең презентация жасаймыз, сол жерде бәріміз бірге тамашалаймыз. Я. Ал, кеттік көндіріз. Көрсе берек. Жарайды. Жақсы. Дәкоқ. Кеттік. Дәкоқ. Оны жаттадық, басқа сөздер қалай. Төмін ағызын ухажерлар бітпейтін болды ғой. Сәлеметсіз бе? Я, сәлеметсіз бе. Сәуле Серік қызы осында істей ма? Я. Мен. Онда мына Гүл сізге? Гүл точно маған ба? Иә. Сау болыңыз. Мен өмірімде бірінші рет Гүл алып тұрмын ғой, мынаны суретке түсіп алу керек қой. Инстаграмды шулатайын. О, Сәуле. Көңіл күйің жақсы екен, бірге түсейік. Түрпіні шыбынды қыстыру. Гүлгімнен? Жақын арада Шымкенттен құтылам. Олай деме. Су ішкен құдығыңа түкірме дейді қазақ. Әлі сағынасың кеткен кезде Шымкентті. Сабира, көре алмасаң көре алмаймын деп айт. Ой, көре алмайтын несі бар. Ана, алдыңғы құжаттарды қараш. Қазір жіберу керек па? Сенде кайфта болған деп. Күшті ма? Күшті. Ең тура, бәрі жақсы. Ойлаш қазір, жөнде жұмыстар бітсе, бұдан да көркейіп шығарды. Ой, тоқта. Асқарға бір ауыз сөз ванда байта салайын. Көрдік деп. Менен сәлем айт. Тоқтап қой. Алло? Алло. Отағасы? Ау. Офисті көрдіңдер ме? Я көрдік, міне қазір шықтық. Қалай, ұнады ма? Керемет. Я ұнады. Жақсы. Жанна да мақтаватыр. Сәлем айт оған. Ой, жеттім, ал бүгінге жеттім. Сенің арқаңда сен болмасаң. Рахмет саған. Оғас жоқ. Мен... Аде, я. Қазір ескі қаладамын. Жақсы. Сөйлес алмайын. Бол, жарайды, үйдеге кездескенше. Жарайды. Бетіне сүйдім. Пока. Пока-пока. Ой, бау. Байың мен әмпай-жампай болып кетті ғой, бірақ. Енді әмпай-жампай болмай. Сол кісінің арқасы емес па, бұл қордың ашылайын деп жатқан. Үлкен бір жобаның біреу болайын деп атыр. Күйеулерінен қорлық көрген әйелдерге, жағдай төмен әйелдерге қолдау көрсетеміз, көмек болайық деп атырмыз. Құдай берсі. Ай-ай, ханым, сен жарадың. Мен басында сенбеп едім. Бірақ қазір қолынан келетіндігіне көзім жетті. Жанна, молодец. Сен сенбесең кім сенеді маған? Жоқ, мәселе сенің де емес қой. Мен алдында басында жай уақытша нәрсе болады деп ойлағам. Ал қазір сен тура шындап кірісіп кеткенсің, көрініп тұр. Ойлысың, құтты болсын, е. Рахмет. Жуамыз ба? Жуамыз. Келесі бетін өтші. Міне өшірек кешке болатынына керуен шулар ғой. Соның көбірақ өнерпаздар әртістер қосу керек. Не дейтін ал? Адам көп болған сайын визуалды тұрғыдан әдемірек болады. Сондай. Түсіндім. Онда мен бұларды өзіме түртіп алайын. Сосын жобаға енгіземіз. Ескі қаланың өмірін шынай етіп көрсетуіміз керек қой. Қаланы көре алмағандар 3D турдан көре алады. Үшті, негізі идеяларың мұқты. Рахмет. Айтпақшы, анау, амфитеатрында құрылысы бітіп қалды. Қош, шынымен ба, ойбай, амфитеатр бітейін деп жатыр ма? Соны ойлап тұрым, мүмкін аптасына бір рет сол жерге қойылым ұйымдастырамыз. Мысалы, біздің Шымкенттің талант жастары көп қой. Солардың шығармашылық кешілерін ұйымдастырайық. Керемет ой. Біз ертең мына жобамызды бұйырса қорғап алайық, содан кейін барып кірсеміз. Тұра тұрыңыздаршы, а? Иә, айтпақшы. Ең басты мәселе бізде мынаны қорғап алу керек. Сосын... электронды гид мәселесі не болды? Дизайнер тауып тапсырыс бере аламыз ғой, а? Әрине, кеше бірнеше кісімен кездестім. Олардың жобалары да дайын. Солардың ішінен біреуін таңдап алам. Сосын, Сәбира, жаңа дизайнерге міндетті түрде құлағына құйып тұрып айтшы. Үш тілде болатын болсын. Мен оны айттым. Міндет түрде. Ал әріптестер, меніңше, біздің жоба аяқталды. Абылай, сен компьютерінде тұра берсің, осы жерге сақтай салам, е? Саулем. Тұра берсің, е? Қалайсың, Сәулем? Күшті. Андағы не? Бағынағы құжаттар ғой. Қам берші. Жоқ, сөйле, бұл емес, басқасы. Көк папқа деп тұр. Көк тепон қызылында тұр, Алло? Біздің бала кезімізде үлкендер айтып шеді, осы жерде ескі қала бар деп. Ол кезде мән бермейміз ғой. Шөгі өскеткен әйтеуір бір дөң болады. Содан жылдар өте берді. Менің бір танысым бизнесмен. Осы жерді сатып алып, бір құрылыс бастамақшы болған ғой. Содан қазба жұмыстары басталды. Астынан көне жәдігерлер пайда бола бастады. Содан шудың көгесі басталып, Қазақстанның түкпір-түкпірінен, шетелден ғалым археологтардың барлығы жиналды ғой. ЮНЕСКО-ға дейін шығып кетті. Содан 2200 жыл бұрын осы жерде ескі қала болды деп үлкен бір қағазға мөр басылды. Ой. Сөйтіп, осы жерде осындай бір керемет цитадель пайда болды. Енді біздің жобамызға осы нысанлардың барлығы кіреді. Жаңа көрсеткен ана хаузымыз бар, осы нысанлардың бәрі кіреді. Ертең Дина мен Абылай жобаны бітірсе бәрі жақсы болады. Абылай қаншалықты сенімді болады ғой? Біздің Абылай енді қарапайым болып көрінгенімен өте керемет идеялары. Оның үстіне Дина мен екеуі бірікті. Я Дина өзісінің маманы. Әрине. Не болса енді ертең көреміз. Көреміз. Жүріңіз, ана жерде тағы бір нысананы көрсетейін. Дошықта қала берсін. Шығамыз ба? Ой. Ей, тұрмал кетті оны жүр. Бәрі дұрыс па? Не болды? Өлі! Не болды сенгі жайшылық па? Майраға осы жол сөз салмасын болмайды. Точно тастап кетеді. Енді осыншы жасау онда? Жөт жасауын жасайым ғой. Ой, ең неге дергі болып тұр айтсаңшы енді? Қаражат жағынан сәл қысылып тұрын. Сөзін ашық, ол менен романтика күтеді. Ана гүл дейді, ресторан, лимузин, ана жүзігі бар. Онысыне Шымкентте қайырде жасайым, баратын жерде жоқ. Ескі қалада істе? Ескі қалада? Иә, ескі қалада өткен ол жердің атмосферасы керемет, керекше. Я, дым ойымдан, беймарал. Сақинаңа Абылай тәтең отвечай. Серьезно? Серьезно. Онда былай істейікші. Сізден жүзік, Майра ұзын лимузиндер жақсы көреді. Сізден ақ лимузин фотосессияға келеді. Көке, қайда? Қойса өзінде шымкентский вариантымды. Кейін үйленген кезде тойында сыйлық жасаймыз. Иә, тойда береміз ондан. Бас екеу болмай, мал төртеу болмайды. Иә, әрине, оған да рахмет. Өлі! Мына сөзді кім айтып тұр? Атам қазақ айтқан мен емес. Кеттік. Жаңағы жүзікті жөйде. Болды, қақылдама. Сәуле, осы қалаға келгелі бері көп нәрсе түсіндім. Қала әдемі емес. Оны әдемі қылатын адамдар. Сен болмағанда не істер едің? Ашып кетсең. Тек жұмыстарыма ғана емес, кезгілген мәселені шешіп көмектесіп жүргенің үшін. Рахмет. Оқасы жоқ. Сендей сұлу қызды байқамай жүрген жігіттерді ақымақ. Иә, Сәуле, сен маған ұнайсың. Сен де маған ұнайсың. Олай болса, бірге болайық. Нұрсұлтанға барайық. Барайық. Бірақ кетпес бұрын, Сәуле, маған бір жұмысты бітіру керек. Не жұмыс? Абылайдың компьютеріндегі жобаны көшіріп алып келуім керек. Жобаны? А оның не қатысы бар? Көп сұрақ қойма. Егерде сол жобаны алсақ, бәрі бітті. Нұрсұлтанға барамыз. Бірге боламыз. Мен сені болашақ жарым ретінде көргім келеді. Өмірімнің соңына дейін саған қорған болып, әрдайым қиыншылықта, қуанышта жаныңнан табыла білгім келеді. Фу, не айтып жатырмын мен? Жоқ. Майра, менің саған деген махаббат сағынып та келемін ғой, Майра жан, өзіңді мен. Среда болса да келіп тұрмын ғой, Майра. Не істейм, не... Майра жан, сенің үшін жаным пида. Құрбаның болып кетейін. Қас. И как обычно, Майра. Көңілім саған деген толы сезім. Болды күткенме? Әйтпешкесе. Қамдаса. Не қылам мен бұл? Саған енді. Ұрлап әкелдің ба, не істедің? Тоқташы, ойым жинақталайшы. Короче. Енді білесің ғой мен романтика анау-мынау жоқпын. Қалай еді? Мен сені ұнататын, та білесің. Бір жастықта қартайғым келеді мен. Ужин қысқасы. Үйленейікші. Срочно бақытты болайықшы. Так айтса ма? Шын сүйген адамыңға қосылғаннан артық бақыт жоқ шығар. Екеуің бақытына қызығып та, қызғанып та қарап тұрмын. Нұржан бағана. Әлде қандай тәлкіштен ойбай, мен романтик емеспін деп жатыр еді, әңгімені жіберіп жатыр. Менің ойымша адамдар бір-бірін сүйсе өр, сөздер өзінен өзі шығады. Мүмкін. Сен жаңдай сөз айтылыр ма едің? Уля, деп па? Сварклеп тұстайым ғой, не ма? Не істейсің? Бәрі түсінбедім. Сәуле, бұған басыңды қатырмақ қой. Одан да саған не дайындап қаламды қарашы. Әне? Ол не? Ашып көр. Айпы, нау шілей қымбат емес пе? А? Жай, іштегінге күшті кен. Алып, мен саған тағып берейін. Асықпа, мен әкей. Түр, қиналып күтті қой. Қалай екен? Сен айтсаңшы қалай? Жараса ма? Күшті жарасады. Кішкене бойырса. Абай ма? Иә. Абай ашайын. Бұл жерде Қорған қала тарихы көрсетілген, яғни Шымкент қаласындағы Қорған қаласы, яғни цитадель, біздің заманымызға дейінгі 3-2 ғасырдан бастап біздің заманымыздағы 19 ғасырға дейін жергілікті маңызы бар тарихи және мәдени ескерткіштерінің бірі, яғни Қазақстан Республикасы үшін ерекше археологиялық объект болып табылады. Талдама жұмыстары және зерттеу. Сонымен қатар деректер көрсетілген, яғни жасыл түспен қазба жұмыстар аумағы, яғни 2017 жылғы, ашық сары түспен 2018, сары түспен 2019 және көк түспен 20 жылғы қазба аумағы көрсетілген. Ары қарай ішкі абаттандыру, яғни тұрғын аумақтары, оңтүстік қақпа, амфитеатр, хаус, солтүстік батыс қақпа, мұражай, және де туристік мастер, яғни жоспар. Шеберлер аумағы, тарихи этнографикалық аумақ. Сомен соңында шоу болады. Презентациямыз осы. Иә, керемет. Жақсы, маған ұнады. Мұндай жобамен жеңілуіміз мүмкін емес. Әрине жеңілмейміз. Осы жобаны біз атап өтпесек болмайды. Барлықтарыңызды мен мейрамханаға шақырамын. Ал Асқар, сонымен қай мейрамханаға баратын болдық? Ең зорына барайықшы. Ең зоры. Сандық қой енді бізде, соған барамыз. Соған бізсе, соған кеттік. Сәуле, мына құжаттар тендердің құжатына қоса қойшы. Жақсы. Алқаңа демекен, қымбат сыйлық. Рахмет. Сәуле, сен ол адамға сенімсің бе? Мынаны сыйлаған адамға мынандай қымбат сыйлықтарды ешкім оңайшылықпен бермейді. Бірдеңеге орнып қалмашы әйтеу. Ту, Сабира, кішкентай бала емеспін ғой, білем өзім. Енді мен де сен кішкентай бала деп тұрған жоқпын ғой. Сенен үлкен әпкең болғанын күйініп айтып жатырмын. Енді рахмет әрине, бірақ уайымдайтын ештеңесі жоқ. Болды, мен жұмыс істеуім керек, уақытым жоқ. Сабира. Жақсы, өзің білесің. Отырыңыз. Сәлем. О, екі қос қашық келді. Қоса қуде. Екі қашық, қол ұстасып. Тура сендерге айтылған. Болды, болды. Қойында шадым дей алып. Жоқ, енді сендерге созып жүретін уақыт жоқ қой негізі. Дұрыс айтады. Ей, ұялатын несі бар? Тендерден кейін той жасаймыз, болды. Асқар, болды. Тойға барамыз. Қоясаңыздар. Кешіріңіздер. Алло. Құттаймын. Алло. Я. Мен түсініп тұрмын. Жоқ, енді сіздер. Жарайды. Келістік. Сау болыңыз. Асқар, тыныштық бар. Маған әкімдіктен хабарласты. Біздің жобамызды басқа бір компания бізден бұрын ұсыныпты дейді. Қалай сонда түсінбедім? Білмеймін. Плагиат деп отыр. Тұра тұр. Жобаның соңғы нұсқасы кімде болды? Қателеспесем, Аблайда. Қалай ойлайсын, Абылай бөлдіру мүмкін бе? Ой, жоқ. Абылай онда етікке бармайды. Жоқ. Қазір әсіке. Бару мүмкін. Сен білмейсің ғой. Оның ішіне кіріп шыққан жоқсын. Ол саған өшігіп жүр мүмкін. Мәкен, Абылай мені бала күнгі досым. Жоқ, мүмкін емес. Онда кім? Жоба Абылайда болды. Оның компьютерін ешкім аша алмайды. Досым деп кек алғысы келген шығар. Асқар, өзің ойла. Компанияны бірге ашасыңдар. Сен бастықсың. Бүкіл мәселенің бәрін сен шешесің. Кез келген адам ашуға түсу мүмкін. Көре алмаушылық. Асеке, ойымдама. Менің жоғарыда таныстарым бар. Оларға мен жұбаны біз бірінші өткізгенбіз деп көрсетемін. Олар шешіп бере ала ма? Әрине. Рахмет, Макет. Рахмет. Сосын, әзірше бұл жағдайды ешкімге айтпай қой. Ертең таңертең айтамыз. Жарайды, келістік. Жүр. Қараш енді, мұнандай қаланы қалақ етіп кетесің. Иә, Шымкентке әбден үйрен алған сияқтымын. Тіпті осы жақта өмір бойы тұрып келе жатқан сияқтымын. Енді осы қалада қайтып қалудың амалын жасау керек сияқты қалай ойлайсың? Оның үстіне менің саған деген сезімді өзіңді жақсы білесің. Білмеймін. Айтпадың ғой. Айтпадың ба не? Онда айту керек ау шамасы, иә? Солай сияқты. Мен сені бір көргеннен бірінші күні ақ ұнатқам. Намырсың. Сол себепті қамақ кетуге тура келді. Асқар, не болды саған? Күні бөй көңіл күйін жоқ қой. Жобаларын бәрі өтті емес па? Бәрі жақсы қой. Әкімшіліктен хабарласты. Біздің жобаны басқа бір компания бізге дейін тапсырды дейді. Марат енді Абылайдан көріп отыр. Қой, сен беймен ондайға. Абылай ондай адам емес, өзіңде білесің оны? Білем. Бәлкім, білмейм. Қойынды қызбалыққа салма. Аққарасын ажыратып алады мен. Одан кейін бір шешімде табылар. Әке, мен бүгін Сәуле мен Маратты бірге көріп едім осы. Екеуінің арасында бір нәрсе бар сияқты. И сен неге ұйықтамай жүрсің? Саған не көрінді? Арасында бар ма, жоқ па? Біздің шаруамыз емес ол. Бар ұйықта жүгір. Енді? Не болады? Марат бәрін шешем дейді. Құжаттарға қол қойды ма? қайырлы заңгерлерді.